Today we would like to take about the food proteins. So as a main ingredient of the food, so what we have, uh, what what kind of the function have the proteins, and can we evaluate qualitatively? Okay. So the proteins, it's the major food macro component, yeah. So about the energy value, we'll talk about in first lecture, yeah. So it's the close to carbohydrates, and the main is not about the energy, but uh, about the uh, our body that use of amino acids, right? So it's the providing in our body of the material, yeah. So мен жаңағы ақуыздың энергетикалық құндылығы жаңағы неге қантқа жақын болатын, бірақ біз бірінші лекцияда айтып өттік, бұның көбінесе ақуыздардың энергия беру қасиетінен гөрі біз оның біздің денеміздегі құрылыс материалы ретінде біз қарастыратын едік, иә. So it's the macro component, and the origin it can be as an animal and vegetable origin. Және де біз сіздермен оның жаңағы дерек көздерін де атап өткен болатынбыз, иә, жаңағы жануар тектес, өсімдік тектес деген сияқты. So, why do we need proteins? All of the proteins, it's the material which is consists from the amino acids, yeah. So from amino acid mixture, about 20 and 21. And after digestion all of the proteins, we can obtain free amino acids. Сонымен қандай да болмасын ақуыз, оның жаңағы құрамы, иә, тек амин қышқылдардан тұратындықтан біз оны жаңағы қорытқаннан кейін біз тек қана жаңағы бос күйіндегі амин қышқылдарын көре аламыз, иә. Ол жаңа 20-21 амин қышқылынан тұратын осындай бір ерітінді айтсақ болады. Одан кейін, so then we can make the structure by our own organism a new protein that we need. Yeah. So food proteins was something else, and it was digested, and from those amino acid mixture we can make the new protein in our body. Демек, жаңағы тағам құрамындағы ақуыз бір басқа, және жаңағы біздің денемізде, ағзамызда құрылатын және қажетті ақуыздар бұл тағы басқа, иә, жаңағы құрылымына қарай, амин қышқылдардың орналасу тәртіптеріне қарай деген сияқты. Сондықтан біз жаңағы амин қышқылдарды былай айтқанда набор букв деп айтсақ болады, иә, жаңағы әріптер күйінде аламыздағыны өзімізге қажетті сөйлемдер ретінде құрастырып біз оны өзіміздің ағзамызға не істейміз, қолданамыз. Былайша айтқанда, бір үлкен, біз мысалы текст болсақ, бізге тек қана әріптер керек, иә, бізге басқа бір текст берілді, біз оны қорытып әріптерін тек жаңағы бос әріптерді қолдану арқылы біз өзімізге қажетті сөздерді жазып отырамыз деп елестетсек болады, иә. So we are making the new proteins. So of course all of these proteins can be several function in our body. So мен бұл жаңа құрылған жаңа ақуыздардың әрқайсының өзінің бір несі қызметі болады, иә. Ол жаңағы ең басында айтқан біздің денеміздегі құрылыс материал бола ма, немесе міне көріп тұрғандай биологиялық активті заттар бола ма, иә, это как гормон, инсулин, серотонин, мелатонин, триптофан, derived, etc. So for example, insulin. Инсулин дегеніміз не еді? Ұйқы безінен бөлінетін гормон. Very good, yeah. Қандағы көмірсуді реттейді.
Good, very good. Сонымен біз жаңағы қабылдап алған ақуызды келесі жаңағы көмір суды ыдырататын, гормондарды, соған қажетті заттарды шығаруымыз мүмкін. So we obtained these proteins, and it's for example, insulin, it's from the pancreatic juice. Yeah? Yes, you're right. Сонымен жаңағы диетаға қатысты, елдер мысалы жаңағы тек қана көмір судан қашу, немесе тек қана ақуыздан қашу деген сияқты неше түрлі диеталар жасап жатады. Бұның бәрі әрине жаңағы бір уақыт шектеулі басқа бір мақсаттарда болмаса, әр кезде бұл дұрыс бола бермейді екен. Әрі қарай біз жаңағы осы үш міндетті және ең негізгі компоненттердің ара қатынасын тағы қарастыратын боламыз. Сол кезде бізге бәрі түсінікті болады. So серотонин, мелатонин, бұлар да біздің денеміздегі жаңа гормондар, тағы басқа ақуыздар, және бұлар триптофансыз, мысалы қазір неге амин қышқылдарына жеткен кезде қараймыз, немесе биохимия пәнінен естеріңізге түсірсеңіздер болады. It's the non-essential amino acid. So that's why without this amino acid, we couldn't make any all of these hormones. Демек, біз егер осы триптофан амин қышқылы құрамында бар затты жаңағы тұтынбасақ, біз мына гормондарды денемізде не істейміз, жасай алмайды екенбіз, өйткені бұл non-essential, то есть незаменимые аминокислоты. And about the energy, енді жалпы макронутриент ретінде бұның да жаңа энергия беру несі бар, қасиеті бар, сондықтан бұл туралы да, бұл функциясы туралы да айтамыз, бірақ бұл ары кетсе жаңағы 10-15% денедегі энергияның жаңағы үлесін құрайды екен, not more. Біз көбінесе бұны бұл мақсатта көп қолданбаймыз. Then glycogen, lipids, and cereal. So all of this helps to provide all of the function in our body. So мен бәрі тұтас біріккен нәрселер, қантсыз ақуыз жұмыс істемейді, ақуызсыз май жасамайды, майсыз опять қант істемейді деген сияқты үшеуі де ең маңызды заттар, біріне бірі өте тығыз байланысты. So, what about the amount of the protein which we need? So about the energy, we said, so it's the exists some average number of the energy that we need daily. So we accounted about the 2,000 and 2,000 half of kilocalorie, but all of this value will be depend on the factors, right? So about the protein, it's the same. So of course it will be also depend on the several factors that we influence on the amount of the needed. So мен жаңағы денеге, адамның ағзасына қажетті жаңағы энергия мөлшерін біз алдында орташа мөлшерін айтқан болатынбыз, және де оған қатысты факторлерді атадық, жаңағы көптеген факторлерге байланысты оның мөлшері азайып және көбейіп отырады. So енді бұл да осы ақуызға да дәл сондай қатысы болатын болады. Сонымен жаңағы алдында энергияға қатысты факторлерді атап өткен болсақ, осы жерде де жаңағы көріп тұрғандарыңыздай, сол факторлердің көбі аталып тұр. First, male or female, ер ма, әйел ма? Оған да қатысты протеиннің жаңа түрі болады. Мысалы, қарапайым әйелге қатысты гормон, еркектердің гормоны деген екі түрлі. Және оның құрамы да әрине басқа. Демек, бұған да жаңағы ақуыздың жаңағы мөлшері әртүрлі болады.
Әрине бұның бәрін грамдап, миллиграмдап есептеп қабылдау мүмкін емес. Неге дегенде дененің дененің полностью программасын түсіну мүмкін емес, ол әр кезде әрқалай өзін жаңағы ұстауы мүмкін, сондықтан алдын ала дене осындай қиындықтарға ұшырамас үшін amino-acid pool дейді. Аминақышқылдардан тұратын именно жаңағы қажетті аминақышқылдар, которые non-essential, сырттан қабылданатын аминақышқылдардың бассейн дейді. Amino-acid pool, соның бассейн жасап қояды. То есть, как запас. Запас ретінде жинақ қояды и қажет кезінде алып отырады. Және егер сырттан қайтадан жаңағы ағзаға келетін болса, ол кезде ол бассейнге тиіспейді, соны тез арада қорытып отырады екен. Then about the age, жаңағы жасқа байланысты. About the age, we said mainly about a child had a growth activity, so it's about the main ingredient as a amino acid arginine. So also in the elder people or the adult, there can be several proteins which is needed more. Сонымен жасқа қатысты да жаңағы амин қышқылдарының жаңағы қажеттілігі артып немесе азайып отырады екен. Then physical activity, then health status. Physical activity, бұл жаңағы көп қозғалыста немесе ауыр жұмыс істейтін адамдарға байланысты оның жаңағы мөлшері міндетті түрде әрине артып отырады. Ал жаңағы health status, бұның ішіне көптеген алиментарлық жаңағы аурулар түрлері жатады, және соның аурудың несіне байланысты, жаңа патологиясына байланысты кейбір аминақышқылдарды қабылдамау, немесе керісінше оның жаңағы мөлшерін арттыру деген сияқты, бұл жерде енді өте көптеген өзгерістер болуы мүмкін. И жаңағы ең көп таралғаны былай фенилкетонурия деген ауру, жаңағы фенилаланин деп аталатын жаңағы амин қышқылды қабылдаған кезде жаңағы адамдарда аллергия, тағы басқа жаңағы аурудың симптомдарының пайда болуы туралы, бұл ауру туралы оқып қарап көрсеңіздер болады. Және байқасаңыздар, көптеген тағам түрлерінің сыртына жазуды тұрады. Противопоказано людям, страдающим от фенилкетонурии, сағыздарда, орбит, жаңағы шоколад, солардың сыртында көбінесе жазуды тұрады, және соны байқасаңыздар болады. And it's about the physiological factors and about the protein quality. Енді жаңағы ақуыздардың құрамындағы амин қышқылдардың былайша айтқанда мөлшеріне байланысты, немесе оның біздің ағзамызда қорытылуына байланысты біз ақуыздың quality, сапасы. So protein quality will depend on the amino acid composition or ratio and the protein digestibility. Балалар кіріп жатыр, почему они опаздывают? So it will depend on the composition of or on the ratio. Because of the digestibility and about the ratio, there is several amino acids which couldn't be digested without the other. Кейбір амин қышқылдар немесе кейбір ақуыздар тағы бір ақуыздардың жеткіліксіз мөлшері болған жағдайда қорытылмайтын кез болады. Мынанша мөлшерде болмаса, ол жаңа қорытылмай тұрып қалады. Және ол сол қорытылмаған күйінде кет қалуы мүмкін, ары қарай жаңағы ас қорыту жүйемізбен, және бұл әрине біздің денемізге өзінің зиян тигізеді екен. Сондықтан бұның бәрі дұрыс қорытылу үшін және дұрыс мөлшерде
қабылдау үшін бұның бәрін біз алдын алып отыруымыз керек екен. So, let's start from the amino acid composition. So we have about 20 common amino acid composing proteins. Yeah. Мен неге қайта 20-21 деп жүрсем, биохимиядан өткен шығарсыздар, иә, бір жаңағы 21-ші деп ашылған бір амин қышқылы бар, бірақ оның жаңағы түбірі басқа амин қышқылына ұқсайды, соның дериваты ретінде де қарастыруға болады деген көзқарас туындағандықтан кейбіреулер 20 деп қорытындылайды, кейбіреу 21 деп қорытындылайды, және екеуі де қате емес. Okay? So all of the amino acids is divided on the essential and the non-essential. So non-essential can be synthesized in our body, but essential amino acids can be synthesized. Yeah, so must be supplied by the diet. So we regulated all of the amino acids by the conditionally essential. So it's the non-essential amino acids that become essential under certain condition, and for example, for tyrosine is synthesized by the phenylalanine. Yeah, so if diet is low phenylalanine, then tyrosine becomes conditionally essential. So мен жаңағы заменимые, незаменимые және условно заменимые. Демек, жаңағы мен сіздерге айтқан, мысалы тирозин дейді, егер фенилаланиннің жеткіліксіз мөлшерде болатын болса, ол не істейді? Қорытылмай тұрып қалады. Ол кезде ол бізде жаңағы essential болып қалады, То есть бізге сырттан келу керек болады. Егер жаңағы фенилаланин жаңағы жеткілікті түрде болса, онда ол жаңағы қорытылғандықтан ол кәдімгі non-essential. Сол сияқты жаңағы осы амино қышқылдардың арасында да осындай айырмашылықтар болып тұрады екен. So all of this will be depending on the quality of the dietary protein and measure of the ability to provide in the essential amino acids and required for tissue maintenance. Сонымен біздің денеміздегі жаңағы бұлшық еттер, басқа да жаңағы ұлпаларға дамытуға қажетті болады екен. Енді сіздер маған essential amino acidтерді атап берсеңіздер. What kind of do you know? Please. Қайталап жібересіз бе? Essential amino acidтерді атап өтсеңіздер. Біздің денемізде жаңағы өзімен өзі пайда болмайтын. 9 ба, сондай. Так, хистидин, изолицин, лицин. Лицин, дұрыс. Потом метионин, фенилаланин. Дұрыс. Тиарин, триптофан и валин. Дұрыс. Thank you. Yes, it's correct. Сонымен неке 8 жаңағы amino acids essential. Валин, лицин, изолицин. Кім жауап бер жаңын? Өмірхан Аида. Аида. Рахмет, Аида. So all of these amino acids doesn't synthesize it in our body. So that's why we need to take it from the foods. Good. So to make sure that we have the complete protein in an adequate proportion of all essential amino acids,
it can be incorporated into the diet. Yeah. So mainly when we are targeted in a meat and animal origin, it's about methionine and the others. The main was methionine and the others phenyl contained uh, amino acids. Yeah. So if you can see in the dietary product, it can be also described all of the amino acids that contain. Егер жаңағы диетаға арналған тағамдардың сыртын қарасаңыздар, ол жерде даже амин қышқылдарының жаңағы мөлшерлемесі де көрсетіп қояды. Дәл 20-сы да көрсетілмесе де ең маңызды дегендері көрсетіп тұрады. Ал қалғандары жаңа жеткілікті мөлшерде деген мағынада немесе басқа да тамақ түрлерінен сіз оны ала аласыз деген сөз. So to have a high quality of the content of the essential amino acids in the proportion, so we required for synthesize of human tissue proteins. So for example, gelatin prepared from the animal collagen, and it has a low biological value as a result of deficiencies in several essential amino acids. Yeah, жаңағы біздің жаңағы буындарымыздағы қалай деуші еді жаңағы связывающий связкалар ол жаңағы желатин деген заттан тұрады, и соны біз жануар тектес жаңағы тағам түрлерінен қабылдаған кезде біздің сол бірден қажетті буындарымызға барады екен. Мысалы көбінесе жаңағы спортсмендерде олар жаңағы спортпен көп айналысқандықтан олардың жаңағы буындарының көп деформацияға ұшырау, көптеген күш жұмсағандықтан соны орын толықтыру үшін міндетті түрде осындай жаңағы жануар тектес желатині бар көбірек тағам түрлерін қолдануға тырысады екен. So it's a kind of the diet. So about the complete and incomplete proteins. What is the incomplete? Және толық және толық емес, былай аударғанда. So of course, incomplete, it means a lack of one or more essential amino acids or contain them in adequate proportion necessary for human metabolism. So for example, proteins from the plant sources, wheat, corn, rice, and beans has a lower quality, and except soy protein, then the animal is considered incomplete. So мен жаңағы жеткіліксіз бір немесе бірнеше амин қышқылдың жетіспеушілігінен жаңағы ауыздың жаңағы жетіспеушілігі байқалады екен. Так, ладно, кейін адам мысалды ары қарай. About the ration. Енді жаңағы қатынас туралы, енді amino acid score. Бұны так амин қышқыл score деп орысшада, қазақшада солай атайды. Score именно осы ratio, оның ара қатынасы деген мағынада. So ration of the amount of each essential amino acids in a test of protein that amount respective essential amino acids and in the ideal protein as defined by the FAO and the WHO. So мен жаңағы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының көптеген зерттеулер жүргізу арқылы, оның әр осы амин қышқылдың денеге, ағзаға жаңағы қажетті мөлшерін есептеп шығарған екен. То есть содан бастап бізде идеальный ақуыз деген сондай ұғым шыққан екен. Ол не деген сөз дегенде, бұны біз биохимиядан өттік па, естеріңізде бар ма?
Жоқ, естеріңізде жоқ. Okay. So we take essential amino acid in 100 gram of test protein, and it then divided on the essential amino acids in 1 gram of the which is counted by the World Health Organization reference pattern, and we can see the value of this protein. Демек, жаңағы әр амино қышқылдың өзінің жаңағы дене ағзаға қажетті мөлшері, иә, жаңағы есептеліп шығарылған. Демек, мысалы мына жерде лизинге қатысты мысалда қарайтын болсақ, иә, лизин біздің денемізге идеальный түрде, жаңағы ең дұрысында 5,1% болу керек. Барлық ақуызды қорытып болғаннан кейін, мысалы біз бір тағамды іштік делік, иә, ол өзі құрамында жаңағы 3% ақуыз бар. Біз мысалы оның жаңағы қаншасын жаңа 3 грамм болатын болса, 3 грамм 100 граммда. Олай болатын болса, біз не істейміз, оны қаншасын ішуіміз керек, жаңа 100 грамм болу үшін 33-ке көбейтеміз. Сонда где-то 3,5 килограмм. Өте жаңа мөлшері аз, сондай бір сапалып кеткен зат болуы мүмкін. Немесе мысалы мөлшерін көбірек деп алайықшы, мысалы 10 грамм бар. Сондықтан біз одан қаншасын жейміз? 10-ға көбейткенде жаңа 1 килограмм. Солай ма? Және сол жеген ақуызды полностью жаңағы зерттеген кезде оның құрамында ең дұрысында 5,1 лизин болу керек. Тек қана лизин 20 амин қышқылдың ішінен. Енді солай болу керек еді, ал сіз өзіңіздің жаңағы тұтынған тағамның құрамындағы лизиннің мөлшерін анықтайсыз, соны жаңағы идеальный неге бөліп 100-ге көбейтесіз. So, for example, for lysine, there we can see it consists about the 2 and 6%. So it was divided into 5 and 1, and it makes about the 51%. Демек, бұл тек қана 50%-ті ғана құраған екен. Демек, сіз әрі қарайда осы лизиннің қажетті мөлшерін толықтыру үшін дәл осы мөлшерде тағы жеуіңіз керек болады, немесе басқада жаңағы сіз өйткені тек қана осы ұнды ғана жемейсіз күні бойы, және де басқа тағамдардан қабылдаған болуыңыз керек екен. So it's about the amino acid score. Бұл байқағаныңыздардай көбінесе жаңағы essential amino acidке қатысты. Өйткені басқалары бізде міндетті түрде жақсы мөлшерде болады. Мысалы, жаңағы етке қатысты болса, мінекей метионинді аламыз. Жаңа қанша грамм ет жедік, оның ішінде қанша метионин бар. Және дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының есептеуінше қанша метионин болу керек, соған бөліп 100-ге көбейтсек, біз аминоскорды көре алады екенбіз. Сондықтан бұл өте маңызды ақпарат. Біз осы арқылы жаңа диета составлять еткен кезде, мысалы жаңағы енді ең қарапайым мысал, жаңа өсіп жатқан ағзаға аргинин қажетті болған жағдайда біз жаңа жеп жатқан тағамның құрамындағы аргининді есептейміз, және қаншалықты қажет екен сол мөлшерге бөлу арқылы біз оның бала жеткілікті қабылдап жатыр ма, немесе жеткіліксіз ба есептеп біле алады екенбіз. Okay? Okay. So thank you for your attention and attendance. See you. Goodbye. Goodbye, teacher. Сұрақ бар еді. Yeah. Қоя салсам болады.